украина президенті владимир зеленский шекараны қорғау басты бағыт екенін тағы да ескертті және де ол елін ресеймен беларусьпен арада болуы мүмкін барлық сценарийлерге дайын отыруға шақырды ал американың соғысты зерттеу институты ресейдің қыста украинаға жаңа шабуыл жасауға әзірленіп жатқанын хабарлап сол операциялардың сәтсіздікке ұшырайтынын болжап отыр сарапшылардың пікірінше ресейде таяуда сапқа тұрған резервистермен әскерге шақырылғандар шайқасқа толық дайын емес бұған қоса ресей әскеріне қазір танк артиллериялық қару жетпей жатыр екен